Армысыздар эфирде бірінші қарағанды телеарнасына ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағанды облысында жетімдер үйінен асыранған үш бірдей бүлдіршін соққыға жығылды. Нүркен ауылының халқы балаларды мұндай қорлықты өз асыраушысынан көріп жатқандығын айтады. 21 сәуір бүкіл қазақстандық орман отырғызу күні. Осыған орай Теміртау қаласындағы тұңғыш президенттің тарихи мәдени орталығы жанында қылқан жапырақты ағаштардың 600-ден астам көшеті отырғызылды. Қарқаралы ауданы Көктас ауылында Бекзат Қадырұлын еске алу шарасы өткізілді. Бекзат Қадыров еліміз тәуелсіздік алған қиын кезеңде Көктас ауылында мәдениет үйін бұзылудан аман сақтап қалып, елді мекеннің гүлденуіне өлшеусіз үлес қосқан азамат. Қарағанды облысында жетімдер үйінен асыранған үш бірдей бүлдіршін соққыға жығылды. Нүркен ауылының халқы балаларды мұндай қорлықты өз асыраушысынан көріп жатқандығын айтады. Қамқорлығын алған әйел жетімдерді тәртіпке саламын деп тіпті қолына түскен затпен ұрған көрінеді. Дегенмен басы дауға қалған өгей ана балалардың мектепте сабалғанын айтады. 6 жастағы Инкар, 5 жасар Инжу мен 4-ке енді толған Руслан жетімдер үйінен остан 1,5 жыл бұрын асыранған. Туғалы бері анасынан мейірім көрмеген балалар бір күннің ішінде отбасылы болғанда халықтың қуанышы қойнына сыймаған еді. Бірақ жарты жыл бұрын бүлдіршіндер оңалту орталығына қайтуға мәжбүр болған. Бұған жетімдердің денесіндегі мына жарақаттар себеп. Тұрғындар қамқорлығына алған әйелдің балаларды азаптайтынын айтады. Зон күректің сабы болады. Сомен алды да, баланы тартып кеп жүрді арқасынан. Бақырып бала үйге кірді. Бірінші сыныпта оқитын Инкармен оның сіңілісінің бет аузы көгеріп, саусақтары қанталаған күйде келетінін мектеп ұжымы да растайды. Сондықтан болар қаршадай қыздар сабақты да жиі босататын дейді. Өгей анасының бүлдіршіндерді қамшымен сабалағанын тұрғындар бірнеше мәрте көргендерін айтады. Далада аяусыз таяқпен ұрғанынан жандары түршіген көршілер жаппай қамқорлық бөліміне хабарласқан. Тасын көтеріп едім, бәрі көгерген екен. Сосын не деп осы деп өзім оңашада баланы шештіңдер, бәрі денесін қарап шығып соткаға түсіріп алғам. Жуындырып жатқанда тез-тез жуынсайшы деп балаларды қыз балаларының маңдайынан ұстап алып шашын жұлқылап әкеп кафельге ұратып. Балаларды азаптайды деп басы дауға қалған Рымбала Ескендірова кінәні мектеп ұжымынан көреді. Тіпті бүлдіршіндердің оқу ордасының қабырғасында соққыға жығылғанын дәлелдейтін айғақтары да бар көрінеді. Мектеп директоры сол жерде қолмығу бәрін шақырмай ма, актив етпей ма? Даже участковый не знает, участковый соғын естіп отыр. Рымбала Ескендірова үш бірдей бүлдіршінді қайтарып алуға құжат жинап жатыр. Дегенмен тергеу аяқталмайынша балалар кәмелет жасқа толмағандарға арналған оңалту орталығында қала бермек. Ал жетімдер үйінің тәрбиеленушілерінің кім соққыға жыққанын қылмыстық іс қозғаған прокуратура өкілдері анықтайды. Қазір осы оқиғаға қатысты сараптама тағайындалды. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда мемлекеттік сатып алу жүйесінде жемқорлық азайып келеді. Облыс әкімдігінде аймақ басшысы Ерлан Қошанов өңірлік сыбайлас жемқорлыққа қарсы комиссияның ұйымдастыруымен жиын өткізді. Комиссия мүшелері коррупцияның алдын алу және заңды құқықтардың бұзылу жайында мәселелерді қарастырды. Мемлекеттік сатып алу басқармасының басшысы Мұрат Кадековтың айтуынша, бұл салада сыбайлас жемқорлық азайып келеді. 2017 жылдың басынан бері сатып алудың барлық кезеңдері келісім шарттан бастап орындалуына дейін және есеп беру электронды түрде атқарылады. Бұл жағдай атқарылатын істің ашықтығы мен айқындығын қалыптастырады. Конкурстардың көлемімен ұйымдастырушыларда жыл сайын көбейіп келеді. Сондықтан мемлекеттік сатып алуды өткізуде азаматтардың және бизнес пен мемлекеттік институттардың сенімі мен белсенділігін арттыру керек. Сондай-ақ бір көзден тауарлар мен қызметтерді сатып алуда көптеген мәселелер бар. Сыбайлас жемқорлық қаупін төмендету үшін онда жүйелі шаралар қолдану қажет. Дегенмен бұл салада коррупцияның деңгейі төмендеп келеді. 2017 жылы 66,7 миллиард теңге көлемінде 2100 хабарлама жарияланған. Бүгінде барлық хабарламалар толық түрде атқарылды. Мемлекеттік сатып алуда аналогтық деңгейде өткен жылмен салыстырғанда заң бұзушылық 19%-дан 9%-ға дейін түскен. Жиын барысында Алмас Каукетаев ұсыныстарды құраумен айналысатын жұмыс тобын құруды ұсынды. Оның құрамына мемлекеттік органдар мен бизнес қауымдастықтардың өкілдері енуі тиіс. Кең тараған мемлекеттік сатып алуларды бір жүйеге келтіру қажет. Ол үшін үлгілік техникалық сипаттама жасалу керек. 2017 жылы Қарағанды облысында 160 миллиард теңгеден астам сомаға мемлекеттік сатып алулар өткізілген.
қазір айтып отыр ғой, бәрін отырғызу емес міндет, солай ма шаке? Да. Дұрыс айтасыз. Да, сол оны алдын алу деп. Ол алдын алу, біз қоғам боп соған жұмыс істеуіміз керек. Облыс әкімі Каукетаевтың идеясын қолдады және сол топты құруға тапсырма берді. Сондай-ақ барлық сала басшыларына жемқорлықтың алдын алу бойынша шаралар жүргізуді ескертті. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жүз жаңа оқулық жобасы аясында қазақ тіліне аударылған 18 кітаптың бірі Алан Бернардтың антропология тарихы мен теориясы еңбегі тарихшы, этнолог және антрополог ғалымдар үшін аса құнды саналады. Бұл ғылыми жұмыстың тікелей түп нұсқасынан ана тілімізге аударылғанына әсіресе ағылшын тілін жетік меңгермеген мамандар қуанышты. Сондай-ақ сарапшылар британдық философ, публицист, дінтанушы Карен Армстронгтың құдайтану баяны оқулығына да жоғары баға беріп отыр. Евней Арысынылы Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінің тұлғатану ғылыми зерттеу орталығының директоры Нұрсахан Бейсенбекованың айтуы бойынша, бұл кітап бүгінде тура жолдан адасып жүрген жастарымызға қажетті білімді беруге қауқарлы. Және бұл оқулықтар отандық ұстаздарға оқытудың жаңа әдістемесін де үйретеді. Ал елімізде тұңғыш рет ұлттық аударма бюросының құрылуы, сонау 20-шы ғасырдан қазақ зиялылары армандап кеткен аударма ісін жоғары деңгейге көтеруге мүмкіндік береді деп үміттеніп отыр. Бұдан бөлек термин мәселесі бірізге түссе, өте бай қазақ тілі одан әрі байи түседі. Және бұл шара қазақстандық ғалымдар үшін жаңа шекараларды ашып, оларды әлемдік деңгейге лайықты ғылыми зерттеу жұмыстарымен айналысуға итермелейді. Тарих ғылымдарының кандидаты Нұрсахан Ахметқызы антикалық философияны танитын еуропалықтар үшін Қорқыт Ата, Асан Қайғы, Бала Сұғын мен Әл-Фарабидің философиялық ойлары өте қызықты болатынына сенімді. Ең бастысы, жүз оқулықтың барлығы кез келген оқырман үшін қолжетімді болатындығы өте құптарлық дүние, дейді доцент. Мынау рухани жаңғыру бағдарламасының нақты істегі көріністерінің, көп көріністерінің бірі бұл жүз оқулықтың 18 оқулығының қазақ тілінде қазақ оқырмандарының, оның ішінде жастардың, студенттердің қолына тиетіндігі үлкен қуаныш. Маңыздылығы неде? Маңыздылығы әлемдегі керемет озық деген университеттерде оқылатын бірнеше рет баспадан шыққан кітаптардың біздің ұлттық тілімізге аударылуы, сол жаңағы негізгі құжаттың өзінен аударылуы ол үлкен жетістік. Өйткені біз енді басқа тілден, ортада қосымша бір тілден аударылатын болса, оның мағынасы жойылып кеткен болар еді. 21 сәуір бүкіл қазақстандық орман отырғызу күні. Осыған орай Теміртау қаласындағы Тұңғыш президенттің тарихи мәдени орталығы жанында қылқан жапырақты ағаштардың 600-ден астам көшеті отырғызылды. Шараға теміртаулықтармен бірге Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов та қатысты. Қарағанды металлургиялық комбинаты дәл осы Теміртау қаласына орналасқан. Сол себептен де қаладағы күрделі экологиялық жағдайға өз әсерін тигізуде. Осы тұрғыдан да қоршаған ортаны қорғау шараларына ерекше көңіл бөлінеді. Бүкіл қазақстандық орман күні аясында 600-ден астам көшеттер отырғызылды. Теміртау қаласының металлург және тұрғындармен бірге Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов та болды. Шара аясында аймақ басшысы да ағаш отырғызды. Тұңғыш президенттің тарихи мәдени орталығы жанында өткен сенбілікке 500-ден астам тұрғын қатысты. Олар шенеуніктер, қалалық мәслихат депутаттары, металлургтер. Қатысушылардың басым бөлігі студенттер мен оқушылар болды. Олардың әрқайсысы қаланың көркеюіне өз үлестерін қосуда. Біз табиғатты қорғауымыз керек. Мен осындай сенбіліктерге жиі қатысып тұрамын. Қаламыз таза болу үшін осындай сенбіліктерге жиі шығып отыруымыз қажет. Мен сенбілікке әкеммен бірге келдім. Бұл акция қаламыз үшін өте маңызды. Сондай-ақ жасыл эстафета тал отырғызу акциясына белсене атсалысқандардың бірі Теміртау металлургиялық зауыты. Аталмыш кәсіпорынның қызметкерлері 1000-ға жуық ағаш отырғызған көрінеді. Ағымдағы жылдың соңына дейін шамамен тағы 5000-ға жуық көшет отырғызуды жоспарлап отыр. Біз осымен тоқтап қалмаймыз. Тағы ағаш отырғызу жоспарда бар. Жалпы қандай да бір экологиялық шаралар болсын, біз әрдайым қатысып тұрамыз. Сондай-ақ су мен қалдықтарды сақтау оқиғалар болмас үшін де жұмыстар жүргізілуде.
Жалпы қалалық сенбілік барысында Теміртау қаласына 3000-нан астам ағаш отырғызылды. Алдағы уақытта жас көшеттерді коммуналдық шаруашылық пен металлургиялық зауыт мамандары күтіп баптайтын болады. Ал жалпы Қарағанды облысында 20000-нан астам көшет отырғызылды. Шараға 3000-нан астам еріктілер атсалысқан. Осы екі айдың ішінде қосымша тағы 30000 ағаш отырғызу жоспарлануда. Әжіркін Сесен, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаналықтар демеушісі Атлант медицина орталығы, Санкт-Петербург. Алғашқы рет Қарағандыда дәрігер Бачиновский 15 сәуірден бастап жеке қабылда өткізеді. Бас ауру, бас сақинасы, құлақтың шулау, хондроз, сколиоз себебін алады. Бірегей швейцарлық әдіс қолданылады. Асығыңыз, жазба шектеулі, телефон 365-30. Өзіне және өз балаларына дәрісіз және отасыз өмірге рұқсат етіңіз. Тура қазір телефон соғыңыз 365-30. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Қаламызда рухани жаңғыру бағдарламасы аясында не қайда қашан зияткерлік ойынан облыстық чемпионат өтті. Білгірлер бәйгесінде бақ сынау үшін аймағымыздың қала аудандарындағы колледждердің 250-ге жуық студенті кеншілер шаһарына жиналды. Кіл мықтыдан суырылып шыққан жеңімпаз топ арнайы кубокпен қатар бағалы сыйлықтарға да ие болды. Не қайда қашан зияткерлік ойыны әлемнің көптеген қалаларында танымал және жанкүйерлері жетіп артылады. Қарағанды қаласында да аталмыш сайыс кенже қалмаған. Кеншілер шаһарында зияткерлік жарыс жүйелі түрде өткізіліп келеді. Бұл жолы колледж студенттері мен жігер жастар қозғалысының мүшелері білімдерін сынға салды. Шараны рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Қарағанды облысының білім басқармасы қолдауымен Сарыарқа дарыны аймақтық ғылыми практикалық орталығы және Қарағанды техника құрылыс колледжі бірігіп ұйымдастырды. Бұл ойынның мақсаты осы біздің жастарымыздың студенттерін интеллектуалды деңгейін көтеру, олардың білімге деген құлшыныстарын арттыру. Қазір ойнап жатқан командалардың саны 35, олар тек Қарағанды, мен айтып кеткендей Қарағандыдан ғана емес, Теміртау, Балқаш, Жезқазған, Сәтбаев тағы да басқа өңірлерден жиналып құрылған команда бар. Бұл жолы команда саны көп және де қатысушылар түрленген. Команда жаңағы құрамы әрдайым өзгеріп тұрады. Жаңа ойыншылар келеді, жаңа студенттер келеді және жаңа идеялар келеді. Жылына тек екі рет қана емес, төрт рет, әр жыл сайын жаңағы төрт жыл мезгіл болса, сол төрт жыл мезгілінде де өту деген мақсатымыз бар. Білгірлер алаңында 35 команда бақтарын сынады, әр топта 6 студент. Сайыс 3 кезеңнен тұрып, әр бөлімде 20 тапсырмадан болды. Ойыншылар үшін дайындалған сұрақтар әр түрлі саланы қамтыды. Сұрақтарды құрастырушылар гуманитарлы немесе техникалық бағыттардағы пәндердің біріне басымдылық бермеуге тырысқан. Сол себепті де қойылған зияткерлік тапсырмалар сан алуан. Бұл ойын ойнау қабілетін жақсартады. Яғни аз бағана минутада, бір минутада сен жаңағы ответті ойлап табуың керексің. Сұрақтар логикалық тұрғыда, егер ойлансаңыз, былай орташа деңгейде. Биыл біз кішкене составты өзгерттік, құрам командасын. Енді жалпы ойынға қарап отсақ, жүлделі орын алатын сияқтымыз. Чемпионаттың бас жүлдесі не қайда қашан зияткерлік ойын кубогы болды. Аталмыш жүлдеге Қарағанды технологиялар және сервис колледжі қол жеткізді. Үздік ойыншы атағын Қарағанды техникалық құрылыс колледжінің студенті Саят Нұрпейсов иеленді. Барлық жеңімпаздар мен жүлдегерлер бағалы сыйлықтармен марапатталды. Айжарқын Сесен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Ал шахарымыздағы нөмір 15-ші мектепте рухани жаңғыру музейі ашылды. Бөлмеде Қазақстан тарихының әртүрлі кезеңдерін бейнелейтін экспозициялар қойылған. Көлемі шағын болғанымен, жәдігерлер қоймасының жастарға берер тәлім тәрбиесі орасан зор. Ашылу рәсіміне қалалық білім беру бөлімінің мамандары мен ата-аналар қатысты. Рахмет. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласы жаңа тарихи кезеңге қадам басып, қайта түрлеудің тың бағыттары. Аталмыш бағдарламада ұлт көшбасшысы халқымыздың тағылымы мол тарихымен сан ғасырдан жалғасып келе жатқан ұлттық салт-дәстүрімізге ерекше көңіл бөледі. Саналы ұрпақты қалыптастыру мақсатында орындалып жатқан игі шаралар саны күн өткен сайын көбеюде. Осының бәрі 15-ші мектепте ашылған рухани жаңғыру залында көрініс тапты. Елбасының рухани жаңғыру бағдарламасының аясында айтылғандай, біздің тұрмыс салтымызды, тарихымызды қайта жаңғырту. Бұл залда бізде көптеген Қазақстанның ежелгі кезеңінен бастап тәуелсіз Қазақстанға дейінгі барлық тарихтың кезең-кезеңінен қарастырылған. Біздің рухани жаңғыру залымыздың басты жаңағы төрінде киіз үй орналасқан. Сол киіз үйдің ішіндегі барлық қазақ халқының жағдайын көрсететін, тұрмысын көрсететін барлық әшекей бұйымдардың барлығы осы киіз үйде орналастырылған. Сондай ашылу рәсіміне Қарағанды білім беру бөлімінің мамандары да қатысты. Олар мектеп музейінің ашылуы жас ұрпаққа патриоттық тәрбие беруде үлкен маңызға ие екендігін атап өтті. Бұл мұражай негізінде өзі оқу тәрбиесінде күнделікті сабақта балалардың бойында осындай еліміздің ұлттық рухын тәрбиелеуде үлкен септігін тиеді деп ойлаймын. Бұнда айтпай кетуге болмайды, яғни осы мектеп ұжымының бәріне, мына оқушыларына және ата-аналарына үлкен алғысымызды айтамыз. Осындай еліміздің ұлтымыздың негізгі тарихын паш етіп жатқанына. Енді жаңа музейде түрлі шаралар мен ашық сабақтар өткізілетін болады. Рухани жаңғыру бөлмесін ашылуына мектеп оқушылары дән риза. Олар Қазақстан тарихынан сыр шертетін осындай залдардың көп болуы керек деп санайды. Рухани жаңғыру мұражайының ашылуы болып өтті. Мен бұған өте қуаныштымын. Бұл жерде адамдар оқушылар өту арқылы өздеріне патриоттық сезім алады және де тарихымызбен таныс болады. Бұл жерде бізде көптеген ашық сабақтар өтеді және де экскурсиялар болады. Рухани жаңғыру музейінің ашылу рәсіміне ата-аналар, оқытушылар және білім беру бөлімінің мамандары қатысты. Келген қонақтарға оқу ордасының білімгерлері экспозиция туралы ақпараттарды үш тілде түсіндіріп берді. Айта кету керек, бөлмені жабдықтауға мектеп ұжымы мен ата-аналар атсалысқан. Айжарқын Сейсен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарқаралы ауданы Көктас ауылында Бекзат Қадырұлын еске алу шарасы өткізілді. Бекзат Қадыров еліміз тәуелсіз қалған қиын кезінде Көктас ауылында мәдениет үйін бұзылудан аман сақтап қалды. Кейін өзі сол мәдениет үйінің меңгерушісі болып, ауылда өнерпаздарды жинап түрлі шаралар ұйымдастырады. Күрес залын ашады. 2002 жылы ауыр науқастан көз жұмған асыл азаматты ауылдастары ардақтап еске алды. Бекзат Қадырұлын еске алу мақсатында Көктас ауылында тай жарысы мен көкпар ұйымдастырылды. Тай жарыста 14 ат бақ сынасты. Үш орынға қаржылай жүлделер тапсырылды. Ал көкпарда 12 көкпаршы екі командаға бөлініп сайысты. Мұнда салым салғандарға ақшалай сыйлықтар берілді. Көктас ауылының Бекзат ағамыздың атына еске алу деп арна болашақта тай жарыс ұйымдастырып, көкпар ұйымдастырып жатқан себебіміз сол Бекзат ағамыздың еске алу турнирі. Биыл бірінші жыл Бекзат ағамыздың несіне бірінші жыл биылды бастап жатырмыз. Енді келешекте бұдан былай жылда ұйымдастыруға енді нәсіп етсін дейміз. Менің атым Сағат Балағазы, Бақты ауылынан келдім. Аттың аты Миллион. Бақталма шыққан есім Машиев Нұрым. Мен 14 атты ішінен бірінші келдім. Тайдан.
Еліміз тәуелсіздік алған 1990 жылдары ауылдағы мәдениет үйі жекеменшікке өткенде Бекзат ғимараттың иесімен келісіп күрес залын ашады. Одан кейін жаттықтырушылардың дайындығымен ауылдан спорт шеберлері шығады. Бекзат өзі де ат жаратып ит жүгіртіп спорттық шараларға белсене араласады. Жергілікті әкімдіктің ұсынысымен ауыл жастары ұйымының жетекшісі болады. Сол жастармен бірлесіп мәдениет үйін қалыпқа келтіреді. Ақырында өзі мәдениет үйінің меңгерушісі болып тағайындалды. Ауылдарға гастрольдік сапармен шығып, жастарды өнерге бейімдейді. Асыл азаматты еске алып жатқан жолдастары мен ауылдастарына Бекзаттың анасы алғысын білдірді. Ауылдың азаматтарына рахметімді айтам. Дендері сау болсын. Қайда жүрсе де жолдары болып бақытты болсын. Осы кімнің баласы өлмей жатыр дейсің? Осы Бекзаттың өзінің ақ көңілдігі шығар. Елге жұғымды болған жасынан енді өжет болды, талпынып, сол өзінің ойлаған ойдың қайтсе де іске асыруға талпынды. Қазіргі таңда Көктас ауылдық округінде 1700-дей халық тұрады. Бекзаттың бастамасын мәдениет үйінің жұмысын жерлестер жалғастыруда. Бүгінде жеке жылыту қазандығы салынды. Шамал жөндеу жұмыстары жүргізілді. Шара аясында ауылдастарының қолдауымен мәдениет үйінде Бекзат Қадырұлы атында спорт залы салтанатты түрде ашылды. Енді ол залды болашақта ауыл азаматтарының көмегімен жабдықтауды жоспарлап отырмыз, дейді Көктас ауылдық округінің әкімі. Жастардың өтінішін қабылдап, аудан Қарқаралы аудандық мәдени ойын сауық мекемесіне жаңағы өтінішті жолдап, өзім хатпен шығып, сол кісілердің келісімін алып, осындай рұқсатын, олар жан жақты қарады, заңдылығын қарады, өздерінің жиналысын өткізіп, хаттаманың қаулысымен осы Бекзат атындағы жаттығу залы ашылсын деп бізге қолдау көрсетті. Енді әрі қарай осы залға біздің ауылдың кәсіпкерлер тарапынан үлкен көмек болайын деп атыр. Мерекелік кеште Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ драма театрының ұйымдастыруымен Бекзат Қадырұлы жайында көпшілікке қойылым көрсетілді. Ақындар өлең оқыды. Ел азаматын құрметтеуге жиналған қауымға ас беріліп, ауылдастары Бекзаттың ізгі қасиеттерін еске алды. Игілікті шара елбасының рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласы бойынша туған жер бағдарламасы аясында ұйымдастырылды. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал қарағандылық шахтер кезекті кездесуінде бірде бір есебімен тең аяқтады. Өткен демалыста кеншілер Теміртаудың Металлург стадионында ақтөбелік аяқдопшылармен күш сынасты. Ел біріншілігінің кезекті айналымынан кейін жерлестеріміз тоз ұпаймен турнирлік кестенің 5-ші сатысына жайғасты. Теміртаулық стадион қарағандылықтар үшін сәтті алаңға айналғандығын айта кеткен жөн. Мұндағы әр кездесуде жерлестеріміз жеңіске жетпеген күннің өзінде тең түседі. Бұл жолы да саны аз болса да жанкүйерлер көңіл қуантарлық нәтиже күтті. Дегенмен кездесуде алғашқы болып есепті қонақтар ашты. Ойынның 37-ші минутында ақтөбелік шабуылшы Асланбек Какимов айып алаңының маңынан қақпаға соққы жасады. Шахтер голкипері қауқарсыздық танытып, өз қақпасын голдан қорғай алмады. Үзілістен кейін алаң қожайындары қарқын қосып, қысымды үдете түсті. Нәтижесінде 78-ші минутта Оралхан Өміртаев есепті теңестірді. Кездесу соңындағы баспасөз отырысында Ақтөбе клубының бас жаттықтырушысы Владимир Муханов ойындағы нәтиже өте маңызды болғандығын айтты. Дегенмен команда сапында жарақат алғандар көп болғандығынан барлық қауқарымызды көрсете алмадық, дейді бапкер. Много травмированных. Жарақат алғандар көп, маңызды позицияларда шығын көп, тіпті қорғаныс сапын жасақтаудың өзі мәселе болды. Жартылай қорғаушыларды орталық қорғаушылардың орнына қоюға да тура келді. Шахтерді біз білдік, қорғаныста аса мықты ойнау үшін ойын тізгінін әдейі қарсыласқа бердік. Иә, шахтерде 2-3 жақсы мүмкіндік болды, бірақ біз қайсарлықтан тып төтеп бере алдық. Тіпті гол соғып, кездесуді тең есеппен аяқтадық. Ал Шахтер футбол клубының бас жаттықтырушысы болса, ойын толығымен кеншілердің бақылауында болып, белсенді өнер көрсетумен өткенін тілге тиек етті. Ойынның бірінші бөлігінің басында мүмкіндіктер болды, бірақ біз нәтижеге асыра алмадық. Футболда жиі кездесетін жағдай өз қақпамыздың маңында алғашқы қауіпті сәт және ол голға ұласты. Бір команда кездесуде белсенді болса, екіншісі гол соғады деген футболда жазылмаған ереже бар. Үзілісте жігіттерден қысымды одан әрі арттыруды сұрадым. Сонда ғана мүмкіндік болатынын білдік. Өміртаев алаңға шыға сала гол соққанына қуаныштымыз.
Шахтер футбол клубы келесі ойынды сырт алаңда 28 сәуір күні өткізеді. Орал қаласында қарағандылықтар жергілікті Ақжайықпен күш сынасып көрмек. Ардақты ғайын аптабасы дүйсенбі күнне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.